Петропавлда ел тәуелсіздігінің 25 жылдығына арналған мерекелік шаралар басталды. Күннің суығына қарамастан, Қарасай мен Ағынтай батыр ескерткіштерінің маңына зиялы қауым, еңбек ұжымдары мен жалынды жастар жиналды. Жергілікті өнерпаздар рухты әндер шырқап, көпшілікті бір серпілтіп тастады. Ал жастар жағы флешмоб ұйымдастырып, 100 шарды көкке жіберді. Сондай-ақ облыс бойынша ел тәуелсіздігінің 25 жылдығына арналған шаралардың жоспары да жасалды. Жалпы өңірде әр ай тәуелсіздіктің жетістіктері мен мәңгілік ел құндылықтары айдарымен өтеді. Қазақстан саясатында осы жастарға ең алдымен осы оқу саясат жүргізілген, болашақ бағдарламасымен осы шет елдерге барып оқуымызға мүмкіндік жасаған болады. Біз осы шарамен ең алдымен осы Қазақстан халқының қандай бақытты өмір сүріп жатқанын көрсеткіміз келді.